Саламатсыздар ма студенттер. Тарихи өлкетану пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы қазақ баспасөзі, Қазақстандағы кітап шығару ісінің дамуы. Бүгінгі тақырыпта біз мынадай мәселелерді қарастырамыз. Жалпы Қазақстандағы баспа ісінің дамуы, алғашқы баспалардың пайда болуы, алғашқы қазақ тіліндегі кітаптардың шығуы және оның күні бүгінге дейінгі баспасының дамуы қалай жүргендігі туралы айтамыз. Және осы баспалардың дамуы, білесіздер, баспадан шыққан кітаптардың бары сол тарихи өлкетануда маңызы зор болды. Сонымен бізде осы қазақ баспасөзінің алғашқы бастауында бізде мынау Қазандағы азиялық типография тұрады. Яғни Қазан, білесіздер, Ресейдің құрамында болған кездері бізде көптеген кітаптарымыз сол Ресейде, Мәскеуде, Санкт-Петербургте, Қазан қалаларында жарық көрген болатын. Орынбор қалаларында жарық көрген, ол түрлі саяси жағдайға байланысты. Орынбор бізде біздің орталық болды, сол кезде Астана болды. Сондықтан сол кітап басып шығару сөзі сол осы қалаларда болған еді. Сонымен Қазан қаласында 1800 жылы 25 мамырда азиаттық деп аталатын баспа ашылады. Оның алғашқы орналасқан жері мынау ерлер гимназиясының ғимаратында болады. Енді негізін салушы кім дейтін болсақ, отставкадағы жаңағы бұрынғы офицер лейтенант Габдулгазиз Бурашев болады. Ол патша Павелдің атына өтініш жаза жүріп, оның екінші өтінішін сенат мақұлдап, сол рұқсат беріледі. Сөйтіп алғашқы азиаттық типография ашылған болады. Және ескеруіміз қажет, сол кезде мына жалпы 19-ші ғасыр, яғни ресейде, Европада революциялық дейміз, иә, ахуалдың қалыптасқан кезеңі, демократиялық бағытта құрылыстар етек алды. Соған байланысты көптеген баспа сөздің қызметі қатаң цензурада болды. Осындай цензурада, бұл азиаттық типографияда осындай цензурада болған. Және кітаптардың ислам дініне сәйкестігін тексерді. Алғашында мұнда тек арабографиялық әріптер ғана болған, сондықтан араб тіліндегі басылымдар шықты. Және осы мұсылман дінінің тіліне байланысты ислам дінінің кітаптары, құрандары шығарылды. Оны жаңағы тексерген, бақылап отырған Орынбор мүфтиі болды. Сенаттың жарлығына сәйкес тек Алқұрандар, дұға кітаптар және сол сияқты осы діни кітаптар ғана шығаруға рұқсат етілген болады. Борашев сонымен осы кітап ашқаннан кейін баспахананы өзінің қаражатымен Сенат баспаханасының азиялық филиалынан теру құралдарын сатып алды. Сондай ақ құрылтайшылар, осы көмекшілер осы баспана ашуында көмек берген Хамза Мамышев пен Ғали Рахматуллинді алады. Бұлар себебі жаңағы терушілер болды. Баспаханада жаңағы терушімен болды. Одан кейін 1903 жылы соңына қарай Борашев баспахананы басқарудан шеттетілді. Енді ол түрлі себептерге байланысты. Бірақ 1905 жылға дейін оның тапсырыс берушісі болып қала берді. Азиаттық баспахананың келесі басқарушыларының қатарында Көпесер Ғали Апанаев және әкесі Юсу Апанаевпен бірге, сонымен қатар ағайын Юнусовтар болған. Осы баспахананың басқарушылары. Баспаханада Қазан университетінің аға тұрсы және оқытушысы Ибрагим Халтин жұмыс жасаған. Сол кезеңде Қазанда университет ашылады. Сол университеттің ашылуымен байланысты баспаханасы Қазан университетінің баспаханасына қосылады. Бұл 1829 жылы еді. 1801 жылы азиаттық баспаханада басылған алғашқы кітаптардың қатарында ең бірінші шыққан кезі жаңағы Атағожи және Хатсиях құранның сөздері болған. Сонымен сол университетпен қосылғаннан кейін осы азиаттық баспахананың жұмысы жандана бастады. 19 ғасырдың екінші жартысына қарай Қазан университетінің баспасы, жалпы өзі университет баспаханасы Ресейдегі ең қуатты, ерекше жаңағы дамыған баспаханаға айналды. Онда бірнеше тіл, әлемнің бірнеше тілінің тілінде кітаптар терілді. Соның ішінде санскрит және латын сияқты көне азиялық
ғарптер, Жапония, Қытай таңбалары, армян, монгол, ұйғыр тілдерінде да баспа кітаптар берілді. Бұл Азиялық баспаханада Абрар Каримулиннің мәліметі бойынша 1801-29 жылдары дейді, шамамен 300 мың дана таралым бар, 100-ге жуық кітап жарық. Сонымен қатар осы баспахана бұл түркі халықтарының арасындағы алғашқы араб шрифтімен кітап шығарған баспа еді. Діни әдебиеттерді шығарумен қатар мұнда зайырлы әдебиеттерді басылды. Баспаханада Қазанда татар типографиясын кеңінен баспахана осы Қазан қаласында татар типографиясын таратудың негізін қалады. Және өздеріңізге де белгілі, біз бұған дейін де айтып жүрміз, біздің фольклор көптеген мұраларымыз фольклорлық осы Қазан қаласында, Уфада, Санкт-Петербургте, Астрахань, Мәскеу қалаларында жарық көрген болады. Абайдың жырларының өзі кітап болды 1909 жылы Санкт-Петербург қаласында жарық көреді. Бұл кезеңде Ресейде баспасы жанданып шама жетілген болатын. Көптеген жазушылар, баспагерлер солардың қатарына Новиков мысалға өзінің баспаханасын осындай мекемелер ашып кітап дүкендерін ұйымдастырады. Иә, сол кезеңде айтып өту керек, бізде өз жерімізде мұндай баспаханалар болған жоқ. Қазақтың зиялылары сонымен ұлттың көсемдері Әлихан Бөкейхановтың басшылығымен Ахмет Байтұрсыновты 1913 жылы Қазақ газетінің шығарғанын білесіздер. Алғашқы қазақ журналы Айқап, оның бас редакторы Мұхамеджан Сералин. Оның түпкі мақсаты, осы газеттердің түпкі мақсаты қазақтың санасын ояту, патшалық отарсыздығын зардап шеккен елді жаңағы білімге шақыру, оқыған қазақ жастарын алуандықтарын жариялау еді. Не сол осы кезде, сонымен 20-шы ғасыр біздің елімізде сол 20-шы ғасырдың басына қарай алғашқы газеттеріміз шыға бастады. Және тағы айтып кетуіміз қажет, Қазан төңкерісінен кейін баспа ісі ұйымдастырылып Қазақстан территориясында өз жұмыстарын жүргізді. Сонымен баспа 1920 жылы қараша айында қабылданған орталық КСР мемлекеттік баспасы туралы ережеге сәйкес қазақ халқын сауаттандыру мақсатында Қырғыз орталық атқару комитеті жанынан Орынборда құрылады. Бұны осы қаулыны жүзеге асыруда қазақ баспасының ең түп негізі саналатын ол Қазақстан баспасы деген болып, қазір айтамыз ол туралы. Бұл Қазақстан баспасының құрылуында сол кезеңдегі біздің қазақ зиялылары Мингешев, Досұлы, Радусенкович, Сейфуллин, Садуақас, Алман, Бөкейхановтардың атсалысуымен жүзеге асқан еді. Баспа сонымен 20 жылдан кейін құрылымдық және мәртебелік жағынан бірқатар өзгерістерге ұшырайды. 21 жылы 17 тамызда ол қалған ту комиссариатының құрамына оның мемлекеттік баспа жөніндегі бас басқармасы ретінде берілсе, 22 жылы 8 наурызда ол комиссариат жанындағы баспасөз істері жөніндегі бас басқармасына айналдырып, қызметі шаруашылық есепке көшіріледі. Сөйтіп республикалық орталық атқару комитеті төралқасының 22 жылдың ортасындағы шешімімен баспа партия мен үкімет қаулыларын, декреттерін, басқа да заңды актілерді қазақ тіліне аударып, саяси және ғылыми көпшілік ауыл шаруашылығы әдебиеттерін, денсаулық, гигиена жөніндегі листовкалар шығаруға және мектептер мен сауатсыздықты жою үйірмелерін, мектептер ашу, сауатсыздықты жою үйірмелеріне арналған кітаптар, үгіт-насихат кітаптарының санын ұлғайтуға міндеттеледі. Сонымен баспа ісін ашу, кең тара баспахананы қалыптастыру үрдісі жаңа жоғарыда келтірілгендей сол кеңес үкіметінің билік орнағанын кейін жүзеге асты. Алашорда үкіметінің жағдайын білесіңдер, Алашорда үкіметінің күресі басталды кеңес үкімет арасында. Сол күрес біткеннен кейін алашордалықтарға кешірім берді, кейбір оның тұлғалары қуғындалды. Сонымен сол алашқа қызмет еткен қазақ зиялылары
қазақ асыр құрамына қызмет етті. Сондай сол кезде мысалы Байтұрсыновтар қазақ асыр оқу халқын сыйлатқан аса маңызды қызметі, қазақ баспасөзінің құрылуы, баспаханалардың қалыптасуын қостайғанда баспасының өркендеуіне күш салған еді. Сонымен осы 21-22 жылдары Қазақстанда 29 баспахана бір литография жұмыс істейді. Бір жылдың ішінде мемлекеттік баспа госиздат деп аталды. Тиражы 27 мың дана 20 кітап шығарды. Қазақстанда баспасын қайта құру туралы Қазақ өлкелік партия комитетінің қаулысы қабылданады. Аталған баспа сонымен Қазақстан баспасы болып қайтадан өзгеріледі. Алдында ол мемлекеттік баспа еді. 22-23 жылдары осы Әбубәкір Диваев кесіңіздер, оның Қамбар батыры, Қобыланды батыры, Алпамыс батыры, Қыз жібек, Шора батыры сияқты кітаптары жырларды жинап кітап қылып шығарды. Қазақ халқының тарихына қатысты Чулошевтің қазақ қырғыз халықтарының тарихи еңбегі басылып шығады. Рязановтың Исатай Тайманов деген кітаптары осы баспаларда алғашқы кітаптар ретінде басылып шығады. Сонымен қатар Ахмет Байтұрсыновты жаңа айттым ғой, ең алғаш Қазақстанда алғаш кітап 18 жыл басталған ұлттық негізде құрылған жаңа баспаның алғашқы өнімі әліппе еді. Бұл қазақ баспасының қарлығашы Ахмет Байтұрсыновтың араб графикасына негізделе отырып жасаған төте жазуы. Яғни бұны қазіргі таңда қытай қазақтары қолданып жүр. 21 жылы осы баспадан 680570 қазақ тілінде, өзбек тілінде 214785, түркмен және тәжік тілінде 233800 кітаптар басылып шығады. 22-22 мына алдыңғы цифрларда қанша кітап шыққандары көрсетіліп тұр. Жазып аласыздар. Цифрлық мәліметтерді бізге 22-27 жылдары 35 атаумен 309 кітап жатып көрсе, осы жылдары енді оқулықтар жатып көре бастайды. Соның ішінде грамматика, тест, алгебра, педагогика, мектеп гигиенасы деген сияқты арифметика оқулықтары, мақсатты география оқулықтары жатып көреді. Және мына жерде авторлар жазылды. Баспа өнімдері негізінен орыс қазақ тілдерінде жарық көрді. Сол сияқты ұйғыр тілінде бұқаралық саяси, неміс тілінде әдебиет кітаптары басылды. 27-27 жылдар аралығында 75 атаумен көркем әдебиет шығармалары жарияланды. Оның 18-і халық ертегілері, 12-сі аударма шығармалар, 45-і қазақ жазушыларының туындылары еді. Алты жылдың ішінде 319 кітапты 950945 данамен шығарылған. Кеңес елінің басқа да басшыларының кітаптары осы кезеңде шығарылды. 29 жылға дейін Владимир Ильич Ленин болды ғой тілектері, революция көсемі деп осы қазан төңкерісін жүзеге асыруда жүзеге асырушы басшысы Владимир Ильич Лениннің 25 еңбегі сол кезде 17 мың данамен қазақ тілінде шыққан туралы мәлімет бар. 1920-30 жылдары қазақ әдебиетінің туындыларын нарыққа шығарған бірден бір мекеме осы баспа болды. Мұнда алдарында көрсетіп қойдым. Мұхтар Әуезов сияқты қазақ зиялылары, Совет Мұқанов, Жансүгіров, Мұстафин, Сабыр Шәріп, Иса Байзақ тағы да басқалардың кітаптарының барлығы кейін осы баспадан шығарылған. Сонымен қазақ баспасөзінің қара шаңырақ саналатын аталмыш баспадан көптеген баспалар жетіліп шықты. 34-ші жылы қазақ мемлекеттік көркем әдебиет баспасы құрылды. Сол жылдары Қазақстан саяси әдебиет баспасы комсомол баспалары да құрылады. Көп уақыт өтпей ақ төрт баспа қайта біріктіріліп, қазақ мемлекеттік біріккен баспасы болып жұмыс жасайды. Алғашқы атауы қырғыз мемлекеттік баспасы болған баспа бүкіл ресей мемлекеттік баспаның бөлімшесі құрылғанда ол бүкіл ресейлік орталық атқару комитетінің мемлекеттік баспасы туралы ортақ ережелеріне бағынған. Сонымен 36-41 жылдары қазақтың мемлекеттік саяси әдебиет баспасы деп аталады. 47-ші жылы біріккен баспа құрамынан қазақ оқу педагогика баспасы бөлініп шығады да барлық мектеп оқушыларын шығару сол баспаға тапсырылады. Яғни ол қазақ оқу педагогика баспасы деп аталады. 20-ші жылы қазақ мемлекеттік көркем әдебиет баспасы болып құрылады. Яғни көркем әдебиеттің шығармаларының барлығын шығару сол баспаға беріледі. 60-ші жылы ауыл шаруашылығы әдебиеті негізінде ауыл шаруашылығы әдебиеті
64-ші жылы Қазақ ТСР министрлік кеңесі арнайы қаулы қабылдап, Қазақ мемлекеттік баспасына Қазақстан, Қазақ мемлекеттік көркем әдебиет баспасына жазушы, Қазақ оқу педагогика баспасына Қайнар, ғылым академиясының баспасына ғылым деген атауларды берді. Енді өздеріңіз білетін шығарсыздар, осы баспалардың атауларын сіздерге естігіңіз келе, жазушы баспасы, Қайнар баспасы, ғылым баспасы деп оны кешеге дейін қазіргі дейді жұмыс жасады. Баспада жасап келді, нәтижеге дейін жасайтындар. Баспада қоғамдық саяси әдебиет пен ғылыми техникалық әдебиет редакциялары жұмыс жасайды. Қазақстан экономика, мәдени әлеуметтік, философия, саясаттану, құқықтану, медицина сынды салаларынан алған кітаптарды қазақ күнтізбесінен шығарып тұрды. Қазақстан баспасында екі бас редакция, қоғамдық саяси әдебиет және ғылыми техникалық әдебиет бас редакциялары құрылып, оларға қарасты салалар болды. 1976 жылы Қазақстан жазушы баспаларының жастар әдебиеті редакциясы негізінде Раун баспасы құрылды. Қазақстан баспасы республиканың ең ірі кітап баспасы болды. Өз орнын сақтай білді. Қазақстан баспасы халықта достығы орденімен марапатталды. 1976 жылы 243 түрлі кітапты 2 миллион 894 мың данамен шығарды. Және мектеп баспасынан кейін екінші орын иемденген болады. 1980-90 жылдары баспаның жекелеген редакциялары негізінде салалық баспалар, жеті жарғы, қаржы қаражат, тағы да баспалар құрылды. 1998 жылы қараша айында жекешелендіріп құқықтық мұрагер ретінде Қазақстан баспасы бойынша ұйымдастырылды. Қазақстан тәуелсіздік алғаннан кейінгі жылдары алғашқы жылдар әрине қоғамдық саяси ахуалдың өзгерісіне байланысты көптеген республикада баспалар қызметі мен баспасының қал жағдайы өзгерістерге ұшырады. Бұрынғы мемлекеттік меншігінде болған баспалардың барлығы жеке меншікке өтті. Баспа полиграфия және кітап саудасы сияқты бұрын бір ұрпақтан жоспарлы түрде басқарылып, мемлекеттік жоспармен бірыңғай бір уақытта жұмыс істейтін күрделі сала түбегейлі өзгеріп, бізде басқа бағытқа қарай бұрылды. Сонымен бұрынғы Қазақстан жазушы Жалын, Рауан, Өнер, Қайнар, ғылым, білім, санат, балауса, ана тілі, қазақ энциклопедиясы, дәуір, сарыарқа деген баспалармен қатар жеті жарғы, жолы жібек жолы, атамұра, өлке, фолиант, ел шежіре, ер дәулет деген сияқты тағы да басқа көптеген жеке меншік баспалар пайда болды. Қазақстанда сонымен қазіргі таңда мысалы 300-ден астам баспасы бар, 800-ден астам баспа қана жұмыс жасайды екен. Олардың 1% ғана мемлекеттік, 44% жеке меншік, 22% жоғары оқу орындарына тиесілі. Және 27% басқа өнімдер өндіретін басқа ұйымдарға тиесілі. Не қазіргі таңда, яғни соңғы мәліметтер, тағы да өздеріңіз семинар барысында қосасыздар. Арнайы қазір кітап басып шығарушымен айналысатын, енді айтып кету керек, оны жекешеленгеннен кейін оның жақсы жақтары да бар, жағымсыз жақтары да бар, кейбір баспаларда сапасыз кітаптар да шығып жатады. Сондықтан бұл енді қазіргі таңда соны қайтадан қолға алып бақылауды күшейтіп жатыр. Дегенмен де көптеген мына баспалардың арасында мынандай бір кемшіліктер кездесіп қалады. Міне осы сонымен бүгінгі біздің қазақ баспасөзінің тарихы, даму тарихы туралы қысқаша дәрісіміз осы. Негізі бұл 2 сағатқа арналған. Мынандай сұрақ бекіту сұрақтары беріліп отыр. Алғашқы қазақ баспасы қай жерде қашан қалыптасты? Азат типография қандай тілде кітаптар шығарды? Қазақ баспасөз тарихы фотосына өз қосқан кімдер? Неліктен біздің елімізге хас кітаптар Қазан қалаларына жарық көрді? Кеңестік баспаларды атаңыз. Қазіргі кезеңдегі баспасөздің даму барысы не білесің деген сұрақтар. Жақсы, осымен дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.